YouTube медийныймын деп өзгеріп кетіп жүрген адамдар, жігіттер айналамда көп, жетеді олар. Даниярдың видеосын алып, менің суретімді қойып, типа маған айтылған сөз сияқты қылып істеп қойған оңбаған, мен саған вызов ташлаймын. Қай мимен істегенсің сен ол монтажды, мені неге қысып қойғансың ол жерге, ол әңгімеге? Мен ол әңгімеге вообще қатысым жоқ. Не ойлап, хайп қуалап, просмотр жинаймын дедің ба, или Данияр екеуміз арамызға от салғысы келе ма, или қазақтарды ыдыратқысы келе ма, бір-бірімен қырылыстырып, не оймен, қанша жасар бала жасайды екен бұны, или миы бар адам ба, миы жоқ адам ба, неге үйтіп монтаждайды? Данияр олимпиада чемпионы, басқа деңгейдегі адам. Мен мына жақта өзім әйтеуір үйтіп жүрген адам, неге именно мені қойып қойса, любой адам қойып қойға болады ол видеоға, суретін астына қойып. Неге именно мені қойып қойған, мен соған вообще ешкім қоймаңдар, ол Даниярдың өзі айтқан нәрсесі, ол өзі біледі кімге адресован екенін. Короче, өсіп дамыған сайын сенің жаңағы хейтерларың да дамиды да. И олар жаңағы отрицательный жағынан дамиды да, короче. Көтті уже тереңірек шұқылап, жаңағы өтірік информационная война дейді оны. Информационная война, өтірік информация салып, мені очернять етіп, в общем, білген істейді ғой, короче. Мен жаман қылу ғой ойларшы. Бұл Даниярдың айтқан сөзі маған адресован емес, мен оны точно білем да. Потому что мен Даниярмен Майамида бір рет кездескем, оның маған көз түзу, менің оған көзім түсу, ешкім ала жібін аттап жолын кескен емес та. Еще мен кішкентай кезімнен Данияр екеуміз бірге өсіп, медийный болып кетіп, мен көкірек болып кетіп, өзгеріп кететіндей, мен онымен бірге өскен жоқ. Ол басқа олимпиадаға қатысып жүрген, басқа деңгейдегі спортсмен да. И ана әңгіме маған қатысы жоқ, мен железно, мен 100% уверенмін да. Жаңағы оңбағандар маған қатысты қылып сап қойған да. Ол бір боксерға қатысты, бірақ точно маған емес.